Қызылорда облысында да ұрғарға тоқтам болмай тұр. Ауыл аймақ тұрғындарын әсіресе мал ұрлығы қынжылтып отыр. Жыл басынан бері 356 дерек тіркелген. Полиция қызметкерлері мал ұрлаушы, соғым, құрық, жедел іс-шараларын дүркін-дүркін өткізіп 26 қылмыстық топ ұстады. Дегенмен барымташылар айылын жияр емес. Осы ретте төрт түлік өріп өтіп жан баққан шаруалар оңай олжаға құныққан ұрыларға қатаң жаза қолдануды сұрап отыр. Қамбар Бекенов жалғастырады. Арқасы Қарақалпақстанмен шектесіп, Арал теңізін жанай қоныстанған Қаратерең ауылында 300 отбасы түтін түтетіп отыр. Малын жайғып, балығын аулап, мамыржай күйдегі елді мекеннің соңғы жылдары ұры қара тынышын алып жүр. Қалың қамысқа жайылып, тыңайған түлігі өрістен қайтпай қалу дерегі көбейген соң, тұрғындардың наразылығы өршіп тұр. 14-15 жылдары малдарым ұрланған. Мына ауылдық тиістік жерге ұшасқой мінсаға бергеміз, кенеге деген мал. Сол жылдары менің өзімден 3 бас кеткен, артынан тағы 5 бас кеткен. Сол жылы қорамның бәрі мен таза болды. Біз осы жерде отқанда не үшін отырмыз? Осы бір жерге мал дегеніміз бен бір жар мапақа, осы бір жар балығымыз бар, шетте бала шағамыз бар. Қаяққа барып күн көреміз енді? Болмаса бізді осы ел халқымыз бен көшірсін. Я болмаса ұрлаған адамды шара қолдансын бір жағына. Жылда бәлен бал мал кетеді, шырылдаймыз. Оны не істейміз енді? Қаратереңдіктер елді титықтатқан ұрыларды ұстауға өздері кірісіп, аймақтық полиция қызметкері және ауыл әкімі бәрі бірлесіп барымташыны аңдуға шығады. Ұрлық үстінде тұзаққа түскен сол елді мекен тұрғынын аудандық полиция бөліміне тапсырады. Тергеу органдары алып барып тұрмыз 3-ші қараша күні таң алдына дейін аудандық ішкі істер бөліміне барып болды. 4-те. Азанда сағат 8-9-да шығарып жіберді. Сондағы екі ауылдың әкімі қайда, халқымыз қайда, участковыйымыз қайда? Тергеу жүретін болса, әділ тергеу неге сондай қозғалмайды? Заңның әлсіздігі. Екі тарап келіссе болды, босата береді. Бұны негізі парламентте қайта қараған дұрыс деп есептеймін өзім. Халықтың жанайқайы бар, мал ашуы, жан ашуы дейді. Өзінің қуанышына, қайғысына жинап отқан малдарын тал түсте көре көзге ұрлап отса, бұлайша болды. Біреудің ағадан малы ғой. Мал иелері үй жануарын жайында қараусыз жіберіп, жоғалып кеткен кейін бірнеше күннен өздері іздеп, ол бізге үлкен қиындықтар туғызат, қылмыстың ашылу кедергісін тигізіп жатыр. Сонымен қатар мал ұрлығының күресуде тағы да бір күрделі мәселе қылмыскерлерді құрықтауда жедел іздестіру шараларын ұйымдастырылып, ол полициядан бірқатар күш құралдар жұмылдырылып, қылмыстың ашылуына қол жеткізген жәбірленушілер мен кешірім арыз жазып немесе келтірген шығынды алдын берген жағдайда өзге бүкіл тергеу жұмыстары жоққа шығарылды. Тұрғындар қолдағы түлігін жайылым шабындыққа жібермей қораға қамап тағы отыра алмайды. Бұл ретте қаратереңдіктер аймақтық полиция қызметкерлерін техникалық тұрғыдан жарақтандырылса деген ұсыныс айтады. Ұшасқабойдың астындағы көлік нашар болғандықтан ол кейбір жұмыстарды жасауға дәрменсіз болып қалады. Сол себепті ауыл әкімі ол Ұшасқабоймен бірлесе отырып көмек жасап, бүгінгі таңға дейін келдік. Алда да жоспарларымыз бар. Осы малды шоғырландырып отырып, бақташыларменен бірге жұмыс істеу, сосын жеке кәсіпкерлердің өз малдарын өз жерлерінде, өз территорияларында бақтыру жөнінде бірнеше рет осы ұсыныстар, пікірлерді тыңдап, халықпенен дұрыс жұмыс жасадық. Алдағы уақытта нәтижесін береді деп отырмыз. Қалыптасқан жағдайға орай өңірде ауыл шаруашылығы жануарларын ұрлауға қарсы іс-қимыл жол картасы әзірленді. Облыс көлеміндегі барлық мал сою орындары мен ет өнімдерін өңдейтін нысандарға бейнекамералар орнатылды. Сондай ақ мал базарларында құжатсыз түлік саудасы қатаң бақылауға алынды. Бұның бәрі әрине жағдайды оңалтар ма екен, ол уақыт еншісінде. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, Хабар 24.